Армысыздар, Эльбис телекомпаниясының эфирінде Айтарым бар бағдарламасы студияда Альфия Омарова. Бүгінгі бағдарламамызда біз балалар жасөспірімдер экология және туризм орталығының жобасы жайлы сөз қозғамақпыз. Сауалдарымызға жауап беруге бұқаралық бөлімнің меңгерушісі Қымбат Баймағанбетова келіп отыр. Арнамыздан ауыспаңыздар, тақырыпқа қатысты сауалдарыңыз бар болса, төменде көрсетілген нөмірге хабарласуларыңызға болады. Сондай-ақ бізде WhatsApp желісі жұмыс жасайды, ол телефонға тек қана хабарламалар қабылданады. Сәлеметсіз бе, студиямызға қош келдіңіз. Сәлеметсіз бе. Жалпы ең алдымен осы балалар жасөспірімдер экология және туризм орталығының жобасын тарихымен танысақ, қанша жылдан бері өткізіліп келе жатыр, қандай атауда, негізгі мақсаты қандай жобаның? Сөз кезегі өзіңізде. Бұл енді шара менің отаным Қазақстан ғылыми практикалық конференциясы аталады. Ол 23 жыл қатарынан өткізіліп келе жатқан біздің орталығымыздың ең ауқымды жобамыздың бірі. Яғни осы жобаның негізгі мақсатына тоқтала кетсеңіз, және де қатысушылары бойынша олардың жас ерекшеліктері қандай болады? Сіз кезек өзіңізде. Жас ерекшеліктері бұл мектеп оқушыларының қатарынан 2-11 сынып оқушылары келеді. Және де негізгі мақсатымыз бұл жобаның енді оқу ағарту қызметіне оқушыларды баулу, және де зерттеу жұмыстары арқылы өз өлкесін танып білу, зерттеу жұмысы, өлкетану туристік бағыттар арқылы, музей қызметі арқылы экологиялық мәдениетті қалыптастыру. Жалпы бұл жыл сайын өтеді деп өзіңіз айтып кеттіңіз. Жалпы қандай секцияларда өтеді? Саны қанша, және ол жыл сайын ауысып отырады ма, немесе бекітілген бір секциялар ма? Сіз кетегі өзіңізде. Жоқ, бұл нақты бекітілген бек секция бойынша жұмыс жасайды. Бірінші секциясы дүйсенбі күні басталып кетті. Бұл экология және біз секциясы. Кеше біз зерттеу жұмысы секциясының жұмыстарын қарасақ, бүгін өз өлкеңді танып біл секциясы өз жұмысын тамамдауда. Ертең болса тарих бесігі музей атты секциямыз жұмыс жасайды. Және де соңғы күні, жұма күні, бұл тек қана біздің орталығымыздың тәрбиеленушілеріне арналған ғылымға алғашқы қадам секциясы жұмысын жасайды. Жалпы осы қатысушылар бес секциясы бойынша бағаланған кезде қай бағытқа көп мән бересіздер, осы жайлы айта кетсеңіздер. Мәселен, зерттеу жұмыстарын алып қарасақ. Нақты тәрбиеленушілердің жұмыстың мазмұнының нақты білуі, сөз саптауы, және де осы жұмысқа жеке қатысушының өз үлесі. Өйткені көптеген жетекшілер өздері тақырыпты таңдап, енді өздері жұмысты әзірлеп, оқушыларға дайын түрде береді. Енді кеше әділ қазылардың алқасымен сөйлесіп отырғанда айтады, сондай жағдайлар бар дейді. Өйткені бала толықтай тақырыпты енді ашпаған, өзі толықтай білмей тұр дейді, бірақ та оған енді қолына қағаз ұстап беріп жіберген түрлері бар болып тұр дейді. Жалпы өзіңіз айтып кеттіңіз ғой, биылғы жылы қатысушылардың саны да артып отыр деп, 180-нен астам, иә? Осы оқушылардың барлығы Павлодар қаласынан ба, немесе осы облыс бойынша жиналған оқушылар ма? Жоқ, олар барлығы осы біздің облысымыздан келіп отыр, көбінесе жаңағы біздің облыстан келген оқушылар. Бірнеше күнде өтеді деп айтып өттіңіз, жалпы қазір қалай өтуде, жалпы қатысушылар қандай дайындықпен келген, осы жайлы айта кетсеңіз. Бәлкім өзіңізге сақталып қалған бір жоба болған шығар, зерттеу жұмыстары бойынша мәселен, осы жайлы тоқтала кетсеңіз, қатысушылардың жалпы дайындық деңгейі қандай? Дайындық деңгейі былтырғы жылмен салыстырғанда әділ қазылар алқасы айтып отыр, өте жоғары, және де балалар өте нақты дайындалып келген деп көрініп отыр. Бірақ та өзіме енді ерекше көзіме түскен, кеше ғана мен енді ұйымдастырушылардың арасында жүргендіктен бір көзіме ілініп қалғаны, жаңағы дейді, лимонның коронавирусты жеңуге әсері бар ма деген бір жобаны іліп қалдым. Өте қызық, балалар енді тақырыпты нақты ашып, нақты айтуға тұрарлықтай ақпаратта алып келіпті. Жалпы осы зерттеу жобалары бойынша, жалпы осы жоба бойынша әр мектеп оқушылары жыл сайын өткендіктен хабардар болады, ал негізінде осындай экологиялық бағыттар бойынша бір тың жобаларды ұсынып үлгерді ме жалпы оқушылар? Иә, экология және біз секциясында өте көп жобалар, жаңағы қайта өңдеу туралы жобалар өте көп болды. Және де жаңағы қой жүнінен аяқ киім тігіп шығару өндірісі туралы өте мықты жобаларды әкеліп бізге енді алдымызға тарту етті. Өзіңіз айтып өттіңіз, бұл менің отаным Қазақстан жобасы осы балалар жасөспірімдер экология және туризм орталығының ең ауқымды жобаларының бірі деп. Бұл
бекітілген деп өзіңіз айтып өтсіз, ал негізі ойда бар ма тағы да бір секцияларды қосып, немесе басқа да бағыттарды ашу бойынша? Әрине, бұл енді ойымызда бар, оны енді әдістемелік кабинеті ұйымдастырып жүр, ойланып жүр, бірақ та енді мұғалімдердің айтуы бойынша енді осы қаншама жылдан бері осы 5 секция жұмыс жасап келеді, және де осы секцияларға енді бір сондай да бір қызығушылық бар, сондықтан да оны әлі жұмыс барысында біле жатамыз. Яғни бұл жоба бірнеше күнге созылады. Жалпы жеңімпаздар бойынша қалай анықтайсыздар? Осы жайлы айта кетсеңіз. Жеңімпаздар бойынша, мысалы, дүйсенбі күні экология және біз секциясы бойынша нақты өз қорытындысын шығарып қойды. Ал кешегі зерттеу жұмысы секциясында 80 оқушы қатысып жатыр деп айтып кеттім ғой жаңа. Олардың енді біз 2 күнге бөліп қойдық, өйткені әділ қазылар алқасы мен оқушыларға өте ауыр тиеді, 80 жұмысты бір күнде дерлік тыңдап шығу. Сондықтан да кешегі жұмыстың әлі қорытындысы, нақты қорытындысы шыққан жоқ, оны 2 күннің бірге қорытындылап, сосын жұма күні қорытындылайтын боламыз. Жалпы осы жерде сіз айтып өттіңіз, балалардың өзінің қатысуына, яғни тәжірибесіне көп көңіл бөлеміз деп. Ал жетекшілері қағаздарын дайындап беріп жатыр дегенде жағдайлар орын алып жатыр дейсіздер. Жалпы ортаға шыққан баланың сөз саптауына да көп көңіл бөлеміз деп айтып өттіңіз. Бұл ретте айта кетсеңіз, жалпы тәжірибелік тұрғыдан өзінің жұмысын көрсетіп үлгерген оқушылар бар ма? Иә, әрине. Бұл енді көбіне айтады, жаңағы қала мектептері мықты, олардың жұмыстары жақсы болады деп. Мен өз басым бүгін ғана Ақсу қаласынан келген оқушылардың жұмысына көз бұрып қалдым. Олар жаңағы дейді Ақсу қаласында өздеріміз осы қалада тұрып жатып дейді сауалнама жүргізіпті. Нақты тақырыбын есімде жоқ, бірақ та сауалнама жүргізгенде әр тұрғындардан сұрапты жаңағы мына памятнигі не үшін қойылған, қай уақытта қойылған, оның тарихын білесіз бе деген сауалнамаларға енді қала тұрғындары жауап бере алмайды. Соны енді мен ойлаймын, біздің енді басты мақсатымыз осы өлкелерін танып, осы тарихқа үңіліп жатқандары біз үшін енді қуантады. Ал бұдан бөлек тағы да осы орталықта жалпы қандай жобалар іске асырылады, қандай жұмыстар атқарылады, дәстүрге айналған шаралар бар ма, жалпы тоқтала кетсеңіз? Әрине, біздің орталығымыз жалпы қала облыс аумағында 20-дан астам шара өткізеді. Бұл жуырда ғана ережесін бекітіп қойдық, құс қанатындағы арман, ертіс, сыңғыр атты бард әндері, сосын автокөліксіз бір күн, қағазсыз бір күн қалалық облыстық акцияларымыз, менің гүлім 3 айға созылатын экологиялық біздің акциямыз өте сондай қызығушылық танытатын акцияларымыздың бірі. Жалпы бір секцияның жұмысы тек осы балалар, жасөспірімдер экологиялық және туризм орталығының тәрбиеленушілеріне бағытталады деп айтып өттіңіз. Бұл секцияның жұмысы қалай өрбиді, осы жайлы айта кетсеңіз толығырақ? Иә, ол біздің енді бізге келетін тәрбиеленушілердің жетекшілері бар, біздің педагогтарымыз. Олар енді өз әрбір енді тәрбиеленушімен емес, топтарындағы балалармен ғылыми зерттеу жұмыстарын жүргізеді. Фенология, экология бағыты бойынша, өлкетану бағыты бойынша, туризм бағыты, біздің өзіміздің 3 бағыты бойынша ғылыми зерттеу жұмыстарын жүргізеді. Сол зерттеу жұмыстарын өздері сол бір күнде біздің тек қана біздің оқушыларды тыңдайық деген бір шешім қабылдап, солай шештік. Ал жалпы осы айтып өттіңіз ғой, әр секцияда балалар 2-11 сынып оқушылары деп. Мәселен, 2 сыныптың оқушысы мен 11 сынып оқушысының білім деңгейі де, жас ерекшелігі де, ғылыми ізденісі де, екі түрлі деңгейде бұл жағын қалай қарастырылған? Оны енді әділ қазылар алқасы біздің енді өте мықты профессор, доцент Марғұлан, Әрке Марғұлан университетінен келген, Сұлтан Махмұт Торайғыров университетінен келген профессорлер. Олар енді өздерде біліп тұр ғой, енді әр жас ерекшелігіне сай оқушыларды енді өзінің орындаған жұмысына сай бағалап отырады. Яғни бұл жерде бастауыш, орта, жоғары буын деп сіздер бөлмейсіздер, 1-2-3 деп барлығын бірге бағалайсыздар. Жалпы бірге бағалаймыз. 2 тілде өтіп жатыр жоба, иә? 2 тілде өтіп жатыр, иә. Аха, бұл ретте айта кетсеңіз, ендігі кезекте осы экология және балалар және жасөспірімдер экология және туризм орталығының жалпы алдағы уақытта қандай жұмыстарды жүзеге асырмақ, қандай жоспарларыңыз бар? Және де осы жобаның негізгі мақсаты осы тарихты тану, өлкенің экологиялық мәселелерін жеткізу деп айтып өттіңіз. Бұл ретте оқушылардың жалпы қызығушылық деңгейлерін одан әрі арттыру мақсатында тағы қандай жұмыстар атқарылмақ?
біздің енді жуырда ғана келі онлайн экспедициясы өтіп кетті, өте кереметтей сондай жаңа бір ағымдағы жама ауқымды бір жобамыз болды. Енді биыл ол бірінші рет өткізілсе де өтінімдер көп болды. Және де алдағы уақытта құс қанатындағы арман, біздің акциямыз қаңтар айына дейін созылған менің гүлім акциясы өз бастауын алып кетті. Сонымен қатар осы қыс уақытында тағы да өте көптеген шаралар өткізіледі. Ал жалпы осы минутаны Қазақстан жобасы бойынша жеңімпаздарды анықтау бойынша қай күні жалпы барлық сессияның жұмыстары аяқталып қорытынды жасалған уақытта жеңімпаздарға дипломдар табыс етіледі ме? Әрине. Ол мысалы дүйсенбі күні жұмысты экология және біз секциясы жұмысын аяқтады. Біз оларға грамоталарын әзірлейміз және де білім беру басқармасына барлық грамоталарды жолдаймыз. Ол білім беру басқармасының басшысымен қолы мөрі қойылып, сосын ол оқушыларға табысталады. Яғни бұл бізде 23-ші жыл қатарынан өтіп жатыр деп айтып өттіңіз. Биылғы жылы ең көп көрсеткіштер келіп отыр, қатысушылардың арасында. Оның арасында сіз екінші секцияның жұмысы, ғылыми ізденіс, ғылыми жобалар жұмыстар бойынша. Осы орайда осы 2-ші, 11-ші сынып оқушыларының ізденістері жайлы жалпы не айта аласыз? Ізденістері жаман емес. Жалпы оқушылардың енді әр бағыт бойынша медицина саласына өздерінің бір қандайда бір үлестерін қосқылары келеді. Өндірістік кәсіпке де өздерінің үлестерін қосқылары келеді. Бүгін ғана мен бір кіргенде жас 2-ші сынып оқушылары жаңағы тұздан енді біздің Ақсу өңірінен тұз шығады ғой, сол бір өндірісті алыпты да тұздан бомбочка жасап шығарыпты. Сосын жаңағы ваннаға арналған тұздарды өндіреміз, сондай бір кәсіп ашу керек деген сондай керемет ұсынымдары бар. Бұл енді біз үшін өте қуантарлықты жағдайлар. Яғни балалар өздерінің тың идеяларын ұсынып қана қоймай жүзеге асырғандары да бар арасында. Иә. Жақсы, рахмет, бүгін студиямызға арнайы келіп біздің сауалдарымызға жауап бергеніңіз үшін. Алдағы уақытта жұмыстарыңызға тек қана сәттілік тілейміз. Сау болыңыз. Рахмет. Қымбатты телекөрермен, айтар ұсыныстарыңыз бен пікірлеріңіз бар болса редакцияға хабарласуды ұмытпаңыз. Телефон номері 55-76-40. Дәл қазір назарларыңызға жаңалықтарды ұсынамыз. Аман сау болыңыздар.